ортаға міне бизнесу деген жерге егофта кіресіз. Сосын регистрация біріншісі тұр ғой. Соған басасыз. Регистрация, развитие сол жағын. Бизнестің астында развитие бизнес соған басасыз. Сосын мына жерде регистрация, ликвидация бизнесі екіншісі. Сол жағында міне төртіне тұр ғой. Меры государственной поддержкінің астында міне регистрация, ликвидация соған басасыз. Сосын мына жерде показать все деген жазу болады. Biraz көрсетемін. Показать все басасыз, міне ашылды. Сосын мына жерде уведомление о изменении руководителя екінші қатарда үшінші жол уведомление о изменении руководителя. Соған басасыз да заказать услугу онлайнда жасайсыз ғой. Сосын заказать толтырасыз, ішінде қиын емес. Жаңа руководитель, жаңа руководителінің иінін бәрін жазасыз.